Казахстан сағатына 115 миллиард киловатт электр қуатын тұтынып отыр. Ал алдағы 10-15 жылда бұл көрсеткіш 154 миллиард киловаттқа дейін өседі. Қарап отырсаңыз, көп айырмашылық жоқ сияқты. Бірақ қолданып отырған энергияның 6% күнделікті көршілес мемлекеттерден алып отырмыз. 2035 жылға қарай импорт көлемі артып, ел қалтасын қағар анық. Мұны техникалық әрі экономикалық болжам жасаған Қазақстанның электроэнергетика қауымдастығы мәлімдеп отыр. Қазіргі таңда Қазақстан 65% көмір генерациясынан шығарады. Одан шығып жатқан зиянды қалдықтар да жетерлік. Біріккен ұлттар ұйымының келісімі бойынша еліміз 2050 жылға дейін көміртектік бейтараптықтан бас тарту керек. Әйтпеген жағдайда біз жасыл энергетикаға өткен мемлекеттерге төлем төлеуге міндеттіміз. Бұл тағы қосымша қаржыны қоржыннан сыпырат. Оған жол бермеу үшін АЭС салу қажет. Қазақстан электроэнергетика қауымдастығы өкілдерінің пікірінше, қазіргі таңда барлық жағынан қолайлы бұл атомдық станциялар болып табылады. Қаншама қазақстандықтар бұл станцияны өңірлердегі... Біз болашақта энергетиканың қандай болатынын қазірден бастап шешуіміз керек. Біздің ойымызша қауымдастықтың пікірі бойынша ең қазіргі таңда экологияға бейім, экологиялық таза және базалық энергетикаға жататын бұл атомды станциялар болып табылады. Ал енді бүгін таңда басқа да генерация көздері бір мезгілде олардың дамуы тоқтап қалады деген сөз емес. Бізде баламалы энергетикада өзінің бастамасын алып, қазіргі таңда 6%-ға дейін энергия құрылымда өзінің орнын тапты, және де қазірден енді бастап көмірден бас тартамыз деген дүние емес. Әлі де біз өзіміздің қазіргі жұмыс істеп жатқан станцияларды ретке келтіріп, әлі де бір 10-15 жылдың ішінде бұл станциялармен біз қолданамыз. Ал енді болашақта көміртек шығындыларын төмендету үшін бізге осындай экологиялық таза базалық генерация көздері қажет.